алматыда қаланы қалпына келтіру бойынша арнайы антитеррорлық операция жалға суда деп хабарлайды қала әкімшілігі мегаполиске үлкен залал келтірілген мемлекеттік мен қатар бизнес ошақтары да зардап шеккен бұзақылар нысандарды қиратып мародерлік сәрекетке әрекетке барған айта кетейік бұған дейін қылмыскерлер басып алған қала жайы босатылып қазіргі таңда қайта қалпына келтірілуде антитеррорлық операция бұзақылардың бейбіт тұрғындардың арасында тығылуы салдарынан қиындай түскенін айта кеткен жөн олардың қатарында әйел адамдар да бар айта кетейік қалалық полиция департаменті бұған дейін дүкендерден қару жарақ ұрлау фактісі барын растаған болатын мына кадрларда қарудың қалай әкелінгені көрсетілуде қылмыскерлер автокөліктерден автоматтарды шығаруда өткен түнде экстремистік күштермен қаланың әкімшілік ғимаратын полиция департаментінің ғимаратын сондай ақ аудандық басқарма мекемелерін және полиция бөлімшелерін басып алу әрекеттері орын алды он шақты қылмыскер қарусыздандырылды олардың жеке басы анықталуда қазіргі таңда масаншы қарасай батыр көшелерінде байтұрсынов көшесінің бойында орналасқан әкімшілік ғимаратында полиция департаменті антитеррорлық операция жүргізіп жатыр қала мен қонақтарын өз қауіпсіздіктерін сақтау үшін үйден және аталған жерлерге бармауға кеңес береміз оңтүстік астанадағы оқиға бұқаралық ақпарат құралдары қызметкерлерінің өмірі үшін де қауіпті болды бұзақы топтар алматы қаласында орналасқан бірнеше телеарнаның кеңселеріне шабуыл жасаған кейбір нысандарды қылмыскерлер толықтай бұзған ал кейбірінде мародерлер телекамералармен ақпарат таратуға қажетті құрал жабдықтарды тонаған ең бастысы тілшілер бастарын аман сақтап үлгерді өте ашулы агрессивті жас жігіттер келді қолдарында полиция қызметкерлерінен тартып алған шиттер сондай ақ дубинка тас болды басшылық бізге ғимараттан бірден кетуге бұйрық берді себебі қызметкерлердің өміріне қауіп төнген болатын тағы бір айта кетерлік жайт біз басты кіреберістен шыға алмадық ішкі ауладан шығуға тура келді Сонда яқы бүгін таңертең қаруланған бұзақылар тобы алматы қаласында орналасқан көп профильді номері бір және жетінші ауруханаларды қоршап алғаны белгілі болды қала әкімшілігінің қабарлауынша террористер ауруханаға науқастармен қатар дәрігерлерді және медициналық қызметкерлерді кіргізбеуде просим не мешать работать медицинским работникам Медицина қызметкерлеріне өз міндеттерін орындауға кедергі келтірмеулеріңізді сұраймыз сондай ақ жарақат алғандарға уақытында көмек жету үшін қол ұшын созуларыңызды сұраймыз азаматтардың өлімін болдырмау және ауыр жағдайда қалмауына сеп болыңыздар дәрігерлерді қолдауларыңыз аса маңызды и для людей. просим поддержать медицинских работников